Мен сіздермен құрметті оқушылар, бүгін біздер Астана Арман қала атты сабағымызды бастаймыз. Сабағымызға қош келдіңіздер. Келесі назарларымызды тақтаға аударамыз. Тақтада берілген ғажайып жұлдызша ойыны атты ой қозғау әдісін қолданамыз. Бұл жерде сіздердің алдыңыздағы әріптер тұр. Әріптер арқылы біз қазір тақырыптың атын анықтаймыз. Келесі әріптерді көрсетеміз. А. Бірінші ол А. Келесі екінші әріп С. Көрсетеміз. Келесі Н. Жақсы. Келесі Қ. Қ әрпі. Harfi. Kelesi bizde R. R harfi. Жақсы. Kelesi bizde 5-ci harf. R. Tағы da R harfi. Жақсы. M. M harfi. Q harfi. Q. Жақсы. L. L, қане, көрсетеміз. L әріпі. Жақсы балалар. Сонда тақырыптың аты қалай аталады? Хормен айтайық. Астана Арман қала. Астана Арман қала. Астана қандай қала? Қане, кім айтады? Қолымызды көтерейікші? Тұрып айта ғой. Астана өте жұмыс. Жақсы, сіз? Астана бұл біздің астанамыз. Ол өте үлкен әдемі біздің Қазақстанда өте үлкен әдемі қала. Астана қандай қала? Кәне, кім айтады сіздерден? Астана қандай қала? Айта ғой. Өте үлкен әдемі қала. Астана өте үлкен әдемі қала. Жақсы, келесі біздің тапсырма алдымызда постермен жұмыс болады. Екінші тапсырма алдымызда жатқан батымынды ашамыз. Батымынды ашып, Астана қандай қала? Батымынға түсіреміз. Жұмыс Астана қандай қала? Батымынға түсіреміз мына жерге. Астана қандай қала? Жазамыз. Группе работаем. Астана қандай қала міне? Астана жас қала түсіреміз. Астанада не бар бізде? Бәйтерек бар. Әдемілеп жазамыз. Елорда бар Астанада. Астана әдемі қала. Астанада тағыда не бар бізде? Биік-биік ғимараттар, әдемі үйлер бар. Жас қала, Бәйтерек бар, елбасы, хан шатыры бар. Соны барлығын біз постерға түсіреміз. Барлығымыз топпен жұмыс жасаймыз. Жазыңыздар. Топпен жұмыс жасаймыз. Бір-бірден жазыңыздар. Сіздерде Астана қандай қала? Әртүрлі түспен жазуға болады. Жүрек сендер, күннің көзін, әр сөзді жүрекпен, көк түспен қолдануға болады міне. Сіздерде. Елбасы. Жақсы. Жақсы болдық па оқушылар?
Астана қандай қала әдемілеп жазамыз, әдемі қала. Содан соң ортада біз қорғаймыз. Бұл бізде Ақмола тобы, екінші топ Астана тобы. Болса қолымызды көтереміз. Болды ма? Келесі топ ортаға шығып қорғаңыздар. Шығамыз. Ортаға шығып постырға жазамыз. Ортаға ұстаймыз. Бұлай ұстаңыздар. Сіз мына жерде. Астанада не бар айтамыз. Біреуміз түсіндіріп айтып отыр. Айта ғой кім? Көрсет. Не бар Астанада айтыңдар. Астана қандай қала? Әдемі қала. Әдемі. Содан соң Үлкен қала. Үлкен. Тағы да не бар? Бәйтерек. Бәйтерек бар. Тағы Дүкен. дүкендер бар. Үйлер бар. Елбасы бар. Әдемі қала. Жақсы, керемет. Отырыңдар. Келесі топ болдық па? Келесі топ шығамыз. Шығыңыздар. Шығамыз ортаға. Ұстаймыз шекін. Ұстаңыздар. Алма шекмен тұрмыз. Астана қандай қала? Оқимыз. Әдемі. Астанада не бар? Кім бар? Бәйтерек. Бәйтерек бар. Ақорда бар. Тағы да? Елбасы бар. Тағы да? Таулар. Таулар. Биік-биілік үйлер бар. Жақсы отырыңдар. Келесі балалар. Келесі мұнда балалар. Мұнда қараймыз, барлығымыз жүзіп отырамыз. Мұнда бізде номерлар бар коробкада. Осы номерларды аламыз. Кімге қай номер түсер, сол бала сұраққа жауап береді. Түсінікті ма? Мен барам, номерларды біз қораптан аламыз. Біреуіміз. Сен біреу. Бірінші. Келесі сіздер алыңыздар, номерді кім ала қойса. Біреуін ал. Сен ал. Алдың ба? Сосын сол сұраққа жауап, кімге қандай номер түсті, сол сұраққа біз жауап береміз. Түсінікті ғой? Сұрақ бойынша. Келесі кеттік. Бірінші сұрақ. Қолымызды көтереміз. Бірінші сұрақ. Балалар, біздің отанымыз қай қала? Бірінші сұрақ кімге түсті? Бірінші сұрақ кімге түсті? Бір. Біздің отанымыз Қазақ. Біздің отанымыз Қазақстан. Қазақстан. Жақсы. Біздің отанымыз Қазақстан. Келесі сұрақ. Қазақстан қандай мемлекет? Екінші сұрақ кімге түсті? Екінші сұрақ. Қазақстан қандай мемлекет? Қазақстан Тәуелсіз? Қазақстан тәуелсіз? Айта ғой. Қазақстан тәуелсіз мемлекет. Жақсы, отыра ғой. Келесі үшінші сұрақ. Үш кімде? Тұрамыз үшінші сұрақты. Үшінші сұрақ. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы. Не бізде? Елтаңбасы не? Айтып тұр. Елтаңба дейміз. Айта ғой. Елтаңба. Жақсы, отыра ғой. Келесі төртінші сұрақ кімге түсті? Тұра ғой. Көмектесеміз, көмектесіңдер. Қазақстан Республикасының рәміздерін ата. Кәне. Ту. Әнұран. Елтаңба. Ту, әнұран, елтаңба. Келесі бесінші сұрақ. Бес кімге түсті? Жақсы. Бес. Отан, туған жер туралы қандай мақал мәтел білесің? Айта ғой. Отан, туған жер. Отансыз адам, Ормансыз. ормансыз бұлбұл. Тағы да. Тағы кімдер біледі? Отан туралы мақал мәтел. Айта ғой. Оттан да. Отан үшін отқа күймесін. Отан, оттан да ыстық. Жақсы балалар. Келесі назар аударамыз. Біз жаңа
Астана қаласында саяхатқа шықтық, иә? Біз қайда бардық біз? Астана қандай қала? Астана арман қала. Келесі мында суретке қараймыз. Астанада не бар бізде? Бәйтерек бар. Бұл бізде 4-ші аялдама, 3-ші аялдама. Біз бәйтерекке кіру үшін жаңа не істедік? Сұрақтарға жауап бердік. Жақсы. Астанада тағы не бар? Кім қосады? Елбасы. Елбасы. Астанада тағы да? Елорда. Қандай Астана? Әдемі. Жақсы. Астана арқылы жақсы бізде. Енді сіздерге келесі біз Астана қаласында не бар екен? Мұражайға бару үшін біз ең алдымен сөз жұмбақты шешуіміз керек. Сөз жұмбаққа 2 топқа. Осы сөз жұмбаққа қала аттарын жазып шығуымыз керек. Жақсы ма? Жақсы, келесі. Қала аттарын жазамыз. Жоқ, мынаған. Қала аттарын жазыңыздар. Мұнда. Жазамыз. Сөз жұмбақты шешеміз. Қазақстан атты сөз жұмбақ шүбек. Қала аттарын жазамыз.